Сәлеметсіңдер ме? Әдебиет оқу сабағымызды бастаймыз. 3-ші сынып, 85-ші сабақ. Сабағымның тақырыбы жаңбыр. Жаңбыр жауды. Нұрсұлтан Әлімқұлов. Нөсер өлеңі. Сабағымыздың мақсаты ойыңды көркем сөзбен жеткізесің. Бірінші тапсырма. Жаңбырға қатысты 5 сөз ойластырыңдар. Нөсер, бұлт, жауын, тамшы, ылғал. Екінші тапсырма өлеңді мәнерлеп оқы жаңбыр жауды. Жаңбыр жауды себелеп, жасырынды көбелек, аспан кетті күркіреп, бұл не деген керемет. Тау мүлгіді жаңғырған, қорыққандай жаңбырдан, бара жатыр қара бұлт, көк аспанда қаңғырған. Бұлттан түсті моншақтар, гүлге қонған мол шықтар, алақайлап жүгірдік, қандай қызық сол шақтар. Нұрсұлтан Әлімқұлов. Нөсер. Іргес, іркес, тіркес, ығысқан, бұлттар үлкен аймақтап, шыға келді шығыстан, ақ тайғақтай ойнақта, түйіліп кеп қабағы, қаптап алды астанды, сатырлатып даланы, аппақ нөсер басталды, үй үстінен аунады, тамшы жерге секірді, менің апам ауланы, жуып жүрген секілді. Су дегенің шүмектеп, сорға лайды тамшылап, шыбық атты біз ерттеп, шауып кеттік қамшылап, шаңын жуды лезде, діріл қаққан жапырақ, ойдың жерде бір кезде көлшіп түрді жалтырап. Жаңбыр бұлттан бөлініп жерге түсетін атмосфералық су тамшылары тосады. Ақ жаңбыр бір қалыпты толассыз ұзақ жауатын жаңбыр. Боз жаңбыр жаңбырдың баяу сілбіреген сілбірегі жауатын түрі. Бұршақ жаңбыр атмосфералық су тамшыларының салқындықтан кішігірім бұршаққа айналып жауы. Қара жаңбыр күзгі қалың жаңбыр, қарлы жаңбыр дегеніміз ерте көктемдегі және күздегі қар аралас жауын мұзақ жаңбыр тамшыларының жерге мұз болып түсуі, нөсер төгіп-төгіп жауып, тез аяқталатын будақ жаңбыр, өткінші жаңбыр аспан күмбезі көшпелі алабұлттанып, тез жауып өтетін жаңбыр. Соқыр жауын күн кезі шығып тұрғанда жауатын ұсақ тамшылы өткінші жаңбыр. Сылбыр жаңбыр желсіз күнгі жай жаңбыр. Сіркіре өте баяу себезгілеп жау. Сірлету жаңбырдың бүркуден сіркіреуден мол нөсерден саябыр жауы. Себездеу жайлау бүрку баялап жауы. Сілбілеу жаңбырдың жайлап ұзақ жауы. Сіркіреме өте ұсақ тамшы түрінде түсетін майда жауынды айтады. Үшінші тапсырма екі өлеңді салыстыр, өлең жолдарын тауып оқы. Жаңбырдың алдында аспан кетті күркіреп, тау мүлгіді, жаңғырды түйіліп, кеп қабағы қаптап алды аспанды. Жаңбыр бұлттан түсті, моншақтар сатырлатып, даланы аппақ нөсер басталды. Жаңбырдан соң гүлге қонған мол шықтар шаңын жуды лезде, діріл қаққан жапырақ, ойдым жерде бір кезде көлшік түрді жалтырап. Төртінші тапсырма өлең жолдарын қара сөзге айналдырып жаз. Жаңбырға қатысты үлгі жаңбыр себелеп тұр, жаңбыр себелеп жауды. Бұлтқа қатысты үлгі бұлт аспанды қаптады, бұлт аспанды қаптады. Тамшыға қатысты, шыққа қатысты гүлдерге шық түсті. Бесінші тапсырма құраған сөйлемдерді пайдаланып жаңбыр жауды атты мәтін құрастыр. Жаңбыр жауды. Көк аспанды қара бұлт қаптады. Аспан күркіреп, жаңбыр жауа бастады. Жердегі көк шөптер мен гүлдерге шық түсті. Ауламыз тазарып, шаңы басылды. Ойдым жерлерде көлшіктер пайда болды. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.